14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Өскемен қаласындағы ең ірі құлшылық үйлерінің бірі Мұхаммади мешіті. Бұл мешіт бой көтерген жылдары Өскемен қаласында мұндай еңселі құлшылық орны болған емес. Алланың қалауымен Өскемен жұрты зәулім ғибадат орнына қол жеткізді. Өскемен облыстық орталық Халифалтай мешіті ашылған шаққа дейін бұл Мұхаммади мешіті қаладағы ең үлкен мешіт еді. Осы мешіттің барлық қаражатын Қаскен Әнуәрбекұлы Мұхаммадиев деген ағамыз өзі көтеріп, мына өзі салып, мына мешітті қаламызға сый ретінде беріп кетті. Ол кісі енді марқұм дүниеден өтіп кетті, бірақ өте жақсы адам еді, жүрегі кең адам еді. Осы мешіттің мысалы кешегі міне 15-ші жылға дейін, 16-шы жыл міне бір жыл болды ғой қазір міне. Сол 16-шы жылға дейін осы мешіттің барлық жағы жөндеу жұмыстарын, барлық жағы коммуналдық төлемдерін барлығын солар өздері көтеріп отырды. Әділет басқармасынан Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының филиалы деп тіркеп, заңды түрде жұмыс қызметке кірісіп, жұмысты атқарып жатырмыз. Ал енді сол кісінің жаңа қазір ұлы бар, ол кісі де үлкен осы қалада атақты, абыройлы іскер азамат. Әлі күнге дейін сол мешітке жәрдемін көрсетіп отырады. Мешіт мекені. Мұхаммади мешіті Өскемен қаласының орталығында орналасқан. Ертіс өзенінің жағасынан орын тепкен мешіт қараған жанға төрт тарапынан да ұзақтан көрінеді. Алла үйіне де өте ыңғайлы жерден орын таңдалған. Осы мешіттің жерін алған кезде, ол кезде Сухарукова деген апайымыз жағы қаланың әкімі болып тұрған кісі, сол кісі мешітке тегін берді жерді. Мынаны мешіт салыңдар деп. Жоқ, бұны қажеке тегін алсақ, ертең бізден тартып алуы мүмкін. Сол себептен біз тегін алмайық қазір. Біз аздап болса да ақшасын төлеп, сатып алайық бұл жерді. Сонда бізге ешкім ертең сөз айта алмайды деп, сол тегін беріп тұрған жерді ақшасын төлеп тұрып, жағы сатып алды ғой. Иә. Ал енді былай қарап тұрсаңыз, мынау ең орталық. Мына жерде мына бір остановкаға да жетпейді, мына 50 метр қалалық әкімшілік, мына көрініп тұр ана терезенің ар жағында облыстық әкімшілік, площадымыз мына тура орталықта салынған мешіт. Жердің өзі сатып алынып тұрып, ертең ешқандай жақсы сөз болмайды деп еді. Сол шынында да айтқаны дұрыс келді ғой. Осы мешіт салынғаннан кейін 3-4 жылдан кейін талай сол әкімшіліктен де басқа азаматтардан да жаңағы нелер түсіп, мына жерді қайтарып алу керек, мынаны жаңағы егер не қылмайтын болса жаңа тіпті орнына басқа нәрсе жасау керек дегендей әңгімелер болды. Мешіт атауы. Мешітті ірі кәсіппен айналысатын Мұхаммадиевтер әулеті тұрғызып, ел игілігіне берген. Алла үйіне ресми атау беру мәселесі туындаған шақта ел болып ақылдаса келе мешітті сол әулеттің атымен атауды жөн көрген. Бес намазында азаннан кейін 10 минут қысқа имам Нававидің хадис жинағына қысқаша хадис түсіндіреміз бесінде. Ал екінші намазында бір аят түсіндіріп, ақшам намазында намаздан кейін құптан аралығында сабақ жүрілді. Құптан намазының азаннан кейін 10 минут бір хадис түсіндіріп, күнімізді осындай бір арнаға тәртіпке қойып алғанбыз. Егер осы сол бір аят не болмаса, бір хадисіміз бір себеппен жүрілмей қалса, жамағаттарда шу болып кетеді. Себебі бүгін хадис оқылмай қалды, бүгін аят оқылмай қалды, бүгін қандай күн болып қалады дегендей деп сондай кішкене шу болып кетеді. Бұл өйткені басындағы өзінің денесіне сіңіп қалған дүние ғой, өйткені сондаймен тәртіпке қалып қалған дүние. Сондықтан енді осы тәртіпті бір арнаға түсіп ап, осындай жұмыс жасаса, біреуден біреу естіп, көріп, келетін адамдар да бар. Мешіт имамы. Мешіттің бас имамы көпті көрген, көп шариғи ілім оқыған, маңызды мешіттерде имамдық еткен
Майталман маман. Бұл кісіні өскемен жұрты Ибрагим қажы деп таниды. Қажеке деп айтылса, дәл осы Ибрагим қажы меңзеліп тұрғанын бәрі біледі. 2003 жылы ашылған болса, 2004 жылдан бастап қызметке кірістік. 2009 жылы діни басқарманың филиалы болып тіркелдік. Міне содан бері міне қаншама жыл өтті. Құдайға шүкір, жамағатымыз да мешіттің қызметтері де бір ізділікке түсіп, қалыптасып, ауызбіршілігі жақсы, сондай бір коллектив дейміз ба, сондай бір ұжымға айланып, қазір Құдайға шүкір, діни басқармадан қойылған талаптарға сай, шариғатымыздың жағы талаптарына сай, әйтеуір қолымыздан келгенше елге қызмет көрсетіп жатырмыз. Мешіт тарихы. Мұхаммади мешітінің ашылғанына биыл 15 жыл. 2003 жылы ел игілігіне берілген құлшылық орны тұнып тұрған тарихтың куәсі. Алды үйі бой көтерген шақта өскемен жұртының қуанышында шек болмады. Себебі бұған дейін қалада арнайы тұрғызылған өзге мешіт жоқ еді. Мұхаммади мешітінде осында қызметтеміз, таңертең келген сағат 8-ден келіп, келген халықтарды қарсы алып, ілтипат көрсетіп, былай Құран біреулі әртүрлі біреу Құран оқып берді, Құран қатым шығарып берді. Сондай қызметтермен осында күнделікті қызметіміз солай жүріп жатыр күнделікті. Мешіт сәулеті. Мұхаммади мешіті Ертістің арғы басынан көзге ілінеді. Жақындап келсеңіз, сәулетіне қарап тұра бергіңіз келеді. Негізгі қақпасы да ыңғайлы жақ бетіне, яғни биік қабатты үйлерге қараған. Биік етіп көтерілген қос мұнарасы азан үнін шартарапқа жеткізіп тұр. Жалпы халықтың арасынан неше түрлі адамдар болады ғой. Бұл мешіт жағы зират болған, бұл жерде бұрын зираттың үстіне мешіт салына ма деген сондай неше түрлі әңгімелер болды. Содан кейін мен енді ерінбей, сол кезде ол енді 90-шы жылдар, 91-ші жылы. Осы 2 жылдың ішінде жағы түгелдей осы қаланың жағы нелерінен мынау жағы архивке сұраныс жіберіп, осы жерде не бар екен, бұрын не болған, барлығын тіпті қазір не қалсаңыз, мына қағаздарымның арасында жатыр, әлі күнге дейін сақтап жүрмін соны. Осы 1890 жылды түсірген сүгіреттер. Тұры мына облыстық әкімшілік, әкімшіліктің аржағында үлкен пожарный болған екен. Соның пожарныйларды білесіздер ғой, ескі кезде вышка болады. Үлкен биік мұнара болады. Сол мұнараның үстінен түсірген сүгірет, кәдімгі әлі күнге дейін сол сақталды. Соны архивтен алдырдық. Мынау тұры осы тұрған жер, мешіт тұрған жерде ешнәрсе болмаған. Себебі мына жерде өзен бар, Ертіс өзені. Сол Ертіс өзенінің жағалауы болған кезде, ол кезде жаңа Ертіс көтерілген кезде мына жерді су басып кетіп тұрады екен. Оқтын-оқтын су басып кетеді. Сол себептен мынау жағалауға еш нәрсе салмауға тырысқан ол кезде. Мешіттің сыртқы композициясы көк түске негізделген. Күмбезі көк түсті, дуалдарының барлық бұрышында көк сызықшалар бар. Сондай-ақ шатырындағы 4 күмбезше де көк түсті. Осы Мұхаммади мешітіне келгенім, осы 17 жасымда келгем, осы қалаға көшіп келгенбіз. Одан осы жерде сауат аштық, Ибрагим қажының шәкірті болдық. Одан ұстаздарынан сабақ алдық, дәріс алдық. Сөйтіп Аллахтың қалауыменен бұл кісілер ұстаздарымыз Сарыағаш медресесіне жіберді. Сол Сарыағаш медресесінде оқыдым. Аллаға шүкір, 5 жылдай білім алып, Құранды тәмамдадым. Сөйтіп міне кеп осында қызмет, ұстаздарға жәрдем беру, осы мешітте жүру сол Алла қаласа енді ұстаздарымыз тағы да осыны ары қарата күшейту үшін Құран ілімін Алла нәсіп болса Астанаға жіберейін деп отыр. Астанаға Садуақас ұстаздың несі бар екен, Құдай қаласа соған білім алуға ниет қылып отырмыз. Осы ұстаздарымыздың мешіттерінің арқасында да осы және де менен басқа да оқып жатқан шәкірттер бар бұл жерде. Және Сарыағашта жіберді, өзіммен бірге оқыған 6 шәкірт бар осы тұрақты осы мешітте білім алып жатқан. Құдайға шүкір, әлі де білім алып жатырмын. Бұл мешітте иншалла Алла разы болсын ұстаздарымызға. Мұхаммади мешітінің ішкі сәулетін айтпай өту мүмкін емес. Кіріп келгеннен-ақ
мешіт іші ерекше ықыласпен әрленгенін байқауға болады. Тіпті кірген адам шыққысы келмей қалады десек, артық айтпаймыз. Мешіттің кеңдігі сондай, намазға келушілер екі қабатында да еркін құлшылық ете алады. Жалпы мешіттің тірлігі денімізді ұлықтау, дәріптеу және жамағатты өзіміздің масхабта, Абу Ханифа масхабында шақырып, сол бір масхабта ұстауға шақырамыз. Және мүмкін болғанынша жәнегі өзге көзқарастағы адамдармен сөйлесу, және басқа бір ағымдарға ілесіп кеткен ағайындармен сөйлесу, жамағатымызды сол жағына сақтандыра отырып, үнемі осы жағына да көңіл болып отырамыз. Әне шәкірттер оқыту бар, жәнегі апалар, әйел адамдар да осында келіп өзінің керекті дәрістерін алып жатады. Негізгісі сол Қазақстан мұсылман діни басқармасының мүфтияттан келген негізгі тапсырмалар, соның ішінде 4 бағыт, осы 4 бағыт бойынша негізгі жұмыс осы маңайды өрбейді. Жәнегі қайырымдылық, бөтен басқа ағымдармен жұмыс жасау, соны шәкірт оқыту, соны уағыз насихат. Негізгі 4 бағыт осы төңірегінде жұмыстар жасалады. Бұның бәрі енді жыл 12 ай жасалып жатқан мәселелер, жүргізіліп жатқан іс-шаралар мешітімізде. Мешіттегі құлшылықтар. Аллаға шүкір, қазіргі таңда еліміздегі әрбір мешіттің қақпасы ашық. Жұма күндер ғана іске қосылатын Шалғай аудандардағы ал үйлерінің өзі бүгінгі күнде 5 уақыт намаздың әрбірін қауым болып жамағатпен оқиды. Қазіргі уақытта жамағатымыз сауатты, бәрі оңды-соңды білетін адам. Мен айтамын балаларға қалжыңдап, сендер бәрі молда боласыңдар деп. Дегенде бәрі 12 сүреден төмен білмейді, бәрі 30-шы, соңғы 30-шы параны жақсы біледі. Өйткені ортада бауырмашылық, ең бастысы шәкірттерге білім емес, ортада береке, бауырмашылықты артысы, қалған ілім сол бауырмашылықпен өзі келеді деп ойлаймын мен. Жамағатымыз жақсы. Қазір енді бұрынғы ақсақалдар көбісі дүниеден өтіп кетті ғой, кезінде көп ақсақалдар жәрдем беріп еді. Мына осында 91 жылы ақсақалдар алқасын құрғанда жағы төрағасы қып Қоғабаев Төлеухан Құсайынұлын сайлап едік. Сонда бір күні жағы неғысам және жиналысқа мен де шақырып сөйтсем, ақсақалдар алқасын құрамыз. Бұған жағы президентіміздің указы бар. Енді сол ақсақалдар алқасы әкімшілікке жәрдем береді, соның жағынан қазақ тілі құрамыз деп дінімізге де сол үлес қосқан сол ақсақалға ниеті түзу, әйтеуір тілегімізді тілеп отырады. Көркейту жұмыстары. Қасиетті Рамазан айы Өскемен қаласындағы мешіттер үшін жарқын жаңалықтарға толы болды. Әсіресе Өскемен қалалық Мұхаммади мешітіне жаңа кілемнің төселуін ерекше атап өтсек болады. Жаңа төсеніш мешіттің көркемдігі мен тазалығына ерекше өң берумен қатар, келушілердің намаз оқуына да қолайлылық туғызды. Құдайға шүкір, Алла разы болсын. Мешітіміз міне биыл бірінші қабатты үлкен мына жөндеуден өткізіліп, балаларымызға мына келіп жүрген намазхана жастарға рахмет, көп көмектерін тигізіп жатыр. Енді оның бәрінің істелініп жатқан бұл шаруашылық мына біздің бас имамымыздың Ибрагим қажы Қанақбай бауырымыз істеп жатқан үлкен Аллаға деген амалы. Мешіт ұстау оңай шаруа емес. Мешіттің бүкіл жауапкершілігі және материалдық ауыртпашылығы әрине осындағы дін мамандарына түседі. Алланың жердегі үйіне ерекше күтім керек. Іші сыртын таза ұстап, дәрет суын жылатып, еденіне жұмсақ кілем төсеп тұрсаң, мешітке келетін тұрғындардың саны арта түсері анық. Бұл ретте Мұхаммади мешіті қызметкерлерінің атқарып отырған еңбектері орасан. Алдағы уақытта да олардан ауқымды жұмыстар күтеміз.